Ассаламу алейкум, еттен кейін шай ішпесе, еттен кейін деймін ау, шайден кейінде шай ішпесе, басының сақинасы ұста бұртиып қалатын ағайын. Осы қайбір кітапта қазақты құртатын 10 кесел дегенде, соның 13-сі болып осы қарашай тұрған еді. Оны естеген. Менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Бізде өзі көп адам шамасы келмейтін шаруамен айналысып, шаршап жүр ғой. Әне қараңызшы, анау тағы да бір әлемді өзгертісі келіп жүр. Әй ғой Шайбек, одан да костюмінің қалтасын тігіп алды деп айтатын оған адам жоқ. Залы елдің назарын аударып, залына бөлінгісі келетін айыр тілді, тікен жүректі ділмарлар интернет иінінде жүр. Атқарған шаруасын адам білмейтін пенделер таусылып сөйлеп, тапсынып пост жазып, танымалдылыққа еге болды деген еді тағы бір танымал шешен. Ал біз әлемде емес, өзімізді өзгерткіміз келеді. Сосын сізді. Ол үшін әрине тынбау керек. 2010 жылды жайлап қорытындылап жатырмыз. Толық қорытып қажеті не? Бәрі де онсыз да көз алдарымызда өтіп жатыр емес пе? Сондықтан да біз осы жылда интернеттен қандай сұрақтарды жұрт көп іздеді деген сауалға жауап іздейміз. Ең көп іздеу салғандар. Бірінші мажор, екінші маусым, екінші олимпийский игры в Рио, үшінші Баян Есентаева, төртінші Евро 2016, бесінші отряд самоубийц. Ең көп қаралған тұлғалар. Бірінші Баян Есентаева, екінші Ярослав Әубәкіров, үшінші Сафар Шакиев, төртінші Дональд Трамп, бесінші Ислам Каримов, алтыншы Төреғали Төрәлі, жетінші Данияр Елеусінов, сегізінші Пратюша Банерджи, тоғызыншы Мұхаммед Әли, оныншы Алан Рикман. Нені жазуға болмайды. Аймейді жобасы аясында оқып жатқан журналистердің арасында белгілі журналист Жұлдыз Әбділда да бар еді. Шетелдік медиа лекторлардан айтқан ақылдарды бізге айтып жатыр. Сіз де тыңдаңыз. Қандай керемет стори болса да жазуға болмайтын жайттар бар. Журналистік зерттеуде ешқашан адамның жеке басына тиісуге, ар намысына тиюге болмайды. Сондай-ақ туыстары туралы мүлдем айтпаймыз. О, міне бізге жетпейтіні осы. Өзінің төрт құбыласы түгел адам, неге күйеуге тимедіңіз, неге бала көтере алмадыңыз дегендей сауалдарды қоя беретін елде тұрамыз. Қайтеміз енді? Жасандылық. Осындай жасандылықты не қажеті бар деп мұнда керек көлік Жұмабек күйінеді. Өзім осы пікірге шыны керек жартылай қосыламын. Себебі шын мен патриот болсам өз ауылымда қалып өркендетуім керек еді ғой. Негізі теория бойынша. Әлеуметтік желіге қарасаң, шетінен қанша шалғайда жүрсемді туған жер жүрегімнің төріндесін. Сұхбат берсем, мен үшін туған жердің топырағынан қымбат құндылық жоқ. Соңғы демім алғанша сүйіп өтемін сені, туған жер деген ұраншылдықты кездестіреміз. Сонда деймін, туған жерін сүймейтін қадір тұтпайтын біреу бар ма екен өзі? Біле білсең, ол парызым, оны айқайламай-ақ сүюге болмай ма екен? Анада спорттан алыстау бір әртесін не деген бітпейтін әлем чемпионаты. Ол спортшы жыл басында бір рет әлем чемпионатында медал алған еді. Жыл соңында тағы бір медал алып жатыр деп сұраған еді. Маған емес, спорт журналисі Руслан Меделбекке ойылған сұрақ еді. Соның жауабы. Олимпиадаға енбеген спорт түрлерден жыл сайын бірнеше әлем чемпионаты өтеді. Бұл халықаралық олимпиада комитетінің көзіне түсудің амалы. Шахматтан жылына бірнеше әлем чемпионаты бар. Жансая Әбдімәлік бастаған біздің шахматшылар бір жылда бірнеше әлем біріншілігіне барып қайтады. Қол күрестен де сол. Ережесіз жекпе-жектен бір спортшы жылына 3-4 кім ұйымдастырып жатқаны белгісіз әлем чемпионатына қатыса алады. Сондықтан аталған спорт түрлерінің әлем чемпионатын ұтыпты десе, деңгейі қандай екен деген сұрақ ойға орала береді. Осыны біле жүріңіздер деген. Бұл бағдарламаны мынадай әдемі нақылмен айықтағым келіп тұр. Соңғы кездер өзіме ең қатты ұнаған осы сөз Ерлан Қарин. Рас айтамын. Не тілесеңіз де, алдымен елге тілеу керек. Себебі біздің несібеміз елдің ішінде. Елімізге жақсылық келсе, сол жақсылықты елмен бірге көреміз. Мақпал Исабекова Инстаграм желісіндегі аккаунтын 1,5 миллион теңгеге сатып жүріп, қаражатты ауырып жатқан қыздың еміне жұмсайтынын мәлімдеді. Исабекова әлеуметтік желідегі жеке аккаунтын сату туралы ойын бірнеше күн бұрын айтқан. Әншінің айтуынша, оған бұл ой жазушылардың саны 1 миллионға жеткен кезде келген. Сағатымды бағана тоқтатып қойғанмын, уақыт бітіп қалмасын деп. Бірақ өзімді алдағанмын, сіздерді әрине алдау мүмкін емес. Бағдарламамыздың соңы да тәмәм. Аман, сау болыңыздар, біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.